Скинімізден үй салайық деп. Сосын Маған ана өзім скинмен саламын. Том қоймайды. Не деп? Подкатывать етіп бір өзіне қарап алмаймын сәл. Томмен Жігіт- жүрмейсің ба не сен? Жоқ. Қой, Жігіт- шын. Иә. Жігіт болса сен сияқты болу керек қой. А, солай ма? Астана. Так, тоқта, тоқта, тоқта. Деген Адам е, болуы мынандай шәйнекті, а, иә, адам бар. Так, кім бар? Ешкім жоқ па? Мынау не бір бар. Жынды не қылдың мониторды? Еба, әдемі ғой мынай. Мынаған қара, Wi-Fi бар. Мынаған қара, YouTube бәрі ашық тұр. Сен осы жаққа ұйықтайсың ба? Болды, қасыңда мен жатамын ғой сен. Қара, ана диванға жат бір. Кете, жынды ма, қасыңа жатамын. Компьютерда менікі. Жоқ, ал, ей, мықты шығарсың. Мен таптым үйді, мен таптым. Үйді мен таптым болғанда саған мен көрсеттім, ананы қара деп. Е, не? Мен сені ұрып жібердім, сосын сен құлап кеттің. Мен сені ұрып жібердім, сосын сен құлап кеттің ал. Е, бүйте салшы. Не қинап отырсың, тырысып, мәш. Молодец. Красавчик. Достар, қараңдар, еш компьютер ойнаймын мен қазір. В смысле? Айтпақшы, ё-моё, менің Роллс Ройсым деген жөндеуде жатыр екен ғой, иә? Мен өртеп тастадым ғой. А, жоқ, точнее, сен өртеп тастадың, бірақ мен өртеп тастадым. Пранк түсіремін деп. Сен, бірақ мен. Короче, Шынды болайын дедік, е. Не болып кетті? Не болды мынау енді? Так, түсін ба анау менің? Бетон Пранк жуып қой да кетсін. сен. Е. Жүр, Қойып қой, жатыр, ей. кеттік. Жүр, жүр. Мінетін блок істеші мына жаққа, үстіге қарай. Кән қой. Мына жерде жүр. Ай, тупой. Мына ғой мен вообще Майнкрафт ойнай алмаймын бар ғой. Қойды шығарып мына ұрып өлтіріп тастаған несі? Тупой. Да мен мынау деген қойды шығарып ұрып өлтіріп тастады. Адам көбейте алмады, мына шыбынды. Еш, ана жақта деген блок сындырып берші, ана блок шығатындай қылшы дейді. Қойған деймін да, блокты қара, ұрайын деп блок сындырайын деп. Көбейді ұрып міне барып қой. тағы бір бала шықты қойдың. Оның атын Сойк деп қоямыз. Мынау достар, қазір деген сол үшін. Болды. Өлтіре бермесем. Кәдімгі тұрып алып шығады. Мен деген бір бәле істейін, нервтан ол тұрады да қазір деген. Уә, пранк не болды? Е, ренжіп қалдым ба, е, пранк қой, е, видео амандасып жібер, дәбәлесіп жібер дейді. Е, білемін мен бәрін. Так, тағы Көреміз. жарайды. Е, неғып жүрмін айғырты, тасташы. Не, Жынды ма достар, мынау шығып кетті. Натуре шығып кетті мынау. Ауру достар мынау деген. Пранкім бәрін құртты, бір нормальный пранк істейін десем де. Кейсі ма? Білмеймін, сумка ұқсайды екен. Е, мынау люк қой мынау. Ей, жат, жат, жат. Әлде, Әлде, әлде ақ бөпем, ақ төсекке жақ бөпем. Жылама бөпем, жылама. Ақша тауып бер. Ашып қарашы ма? Бар, люкті аш. Айта бер өлеңді. Ақша тауып беремін. Өте Ақша. Бай боласың. Ақша. Пара, пара, пара мен Дубайға барасың. Ақша. Ауру тұр, сен ұйықтап жатсың. А, Толғатып қой, ұйықтап жатсың. Бараш. өлеңді айтса. Жұбатып Дубайға бастырылып барасың. отыр ма? Қыздармен жатасың. Қыздардың бәрі сенікі. Үшінші сұрап кете жаздадым ғой. Ей, Кетсін, нағы тоқта. келіп жатыр ғой. Бірақ ана балаң өтірік емес, сен шынымен Ринат туайын деп отыр. Е, қоям. Екі ұятсыз не істеп жүрсің? Оған менің қатысым жоқ. Қуады екенсіз ғой. Бас шолтый. Мал, болды пранкқа түспейміз. Жаным Анелия деймін. болып түспес пе? Жаным деймін. Біртүрлі екен, жаным, жаным деп біліп алдым ғой. Кетші. Е, мә, білмеймін ме. Жанайым. Кеттікші, тасташы айшуақ. Как, түсе тұршы. Тұр, ей. Жүрші мен. Тұр түс. Е, е, не істеп жатыр мыналар? Е, е, е. Тұр түс. Не істеп отырсың? А, жетелдеп қой, Ершат. Мынаны хот-дог алып келген бағана. Жүр, жеп ал. Дейсің ба? Қайсы? Мына хот-дог алып келген ғой. Жеп жатыр анау, достар. Арасында құмырсқалар жүрген жоқ па? Бетінен түкірдім құмырсқалардың. Е, Айшуақ, кепсіңдер ғой, е, базар жағы. Е, бағана телефонда сөйлескен мен ғой, сол тірлікті бір байлап берсеңдерші. Не, сен ба? Мақұл, не жеп өсіп жатсыңдар, е? Мен я Анеле болды. Айшуаққа звондаймын. Кет ютуб қос. Звондамайсың. Айшуақ, Айшуақ келген кезде бірақ келесің, давай. Тоқташы, Солай ма? тоқташы, тоқташы, тоқташы. Е, мынау не шошайып тұр мына? Е, Ершат. Мал. Мал, ишак. Жынды ма анау? Бас істемеймін, не қудырып жетті мынау? Е, Ершат, ойнамай, е. Мазга, құр көт. Ей, не болды? Ринат, Мал келдің ғой сен. Ринат, тастамашы мені. Кетші, кетші. Ринат, тастамашы мені. Атып өлтіремін бәрін. Е, мен екенін қаяқтан біліп қойдың сен? Мал аузың сасып отыр ғой. Кетші, аузым сасымайды ғой менің. Е, жоқ, сасыған андай ғой. Сен уже білемін ғой аузың несін. Сразу танып қойдым уже. Ыспей Е, сасып отыр. сүйіспедің мен, мен білетіндей. Жоқ, е, тамақ ішіп отырған кезде иіс. Е? Тамақ ішіп отырған кезде иіс шығады деді ғой тұр. Сол иісі уже мұрныма. Жынды, е, мынау қудырып жіберді ғой анау.